Елбасы мақаласы Ұлы даланың жеті қыры тақырыбымен еліміздің бас газеті Егемен Қазақстанда жарияланды. Мемлекет басшысы рухани мәселелерді көтерген. Автор тарихқа терең үңіліп, қазақ халқының әлемдік өркениеттің дамуына қосқан үлесі зор екендігін нақты дәлелдермен келтірген. Президент Ұлы даланың жеті қырын атқа міну мәдениеті, Ұлы даладағы ежелгі металлургия, аң стилі алтын адам, түркі әлемінің бесігі Ұлы жібек жолы Қазақстан алма мен қызғалдақтың отаны деп көрсеткен мақаладан үзіндіні назарларыңызға ұсынамыз. Қазақстан тарихында жеке жұрнақтары мен емес, тұтастай қалпында қазіргі заманауи ғылым тұрғысынан қарағанда түсінікті болуға тиіс. Оған қажетті дәйектеріміз де жеткілікті. Біріншіден қосқан үлестері кейінірек сөз болатын протомемлекеттік бірлестіктердің дені қазіргі Қазақстан аумағында құрылып, қазақ ұлты этногенезінің негізгі элементтерін құрап отыр. Екіншіден біз айтқалы отырған зор мәдени жетістіктер шоғыры даламызға сырттан келген жоқ. Керісінше, көпшілігі осы кең байтақ өлкеде пайда болып, содан кейін шығыс пен батысқа, күнгей мен теріскейге таралды. Үшіншіден кейінгі жылдары табылған тарихи жәдігерлер біздің бабаларымыздың өз заманындағы ең озық, ең үздік технологиялық жаңалықтарға тікелей қатысы бар екенін айғақтайды. Бұл жәдігерлер Ұлы даланың жаһандық тарихтағы орнына тың көзқараспен қарауға мүмкіндік береді. Тіпті қазақтың кейбір ру тайпаларының атаулары қазақ этнонимінен талай ғасыр бұрын белгілі болған. Осының өзі біздің ұлттық тарихымыздың көкжиегі бұған дейін айтылып жүрген кезеңнен тым әріде жатқанын айғақтайды.